Қайырлы кеш, қымбатты көрермендер, Жетісу арнасының тікелей эфирінде кешкі жаңалықтар. Студияда Данияр Болысбекұлы, турда аудармада Айгүл Жұмашқызы. Жаңалықтарымызда еліміздегі маңызды ақпараттардан бастайық. Мәңгілік ел пойызы мәреге жетті. Түрлі сала мамандарынан жасақталған пойыз 33 күнде еліміздің барлық аймағында болып қайтты. Алыс сапардан келгендерді Алматы қалалық әкімдігі мен Қазақстан халық ассамблеясының өкілдері қарсы алды. Ел тәуелсіздігінің 25 жылдығына орай ұйымдастырылған бұл шара Алматыдағы достық үйінде қорытындыланды. Ұланғайыр еліміздің барлық өңірін аралап, халыққа әлеуметтік, медициналық көмек және құқықтық кеңес берген топ мүшелеріне штаб басшылығы алғыс айтты. Аталған игі шара көздеген мақсатқа жетті деп ойлаймыз. Атқарылған істер нәтижесіз болмайды, дейді оған қатысушылар. Елімізде тұңғыш рет ұйымдастырылып отырған Ұлы дала жәрменкесіне көне салт-дәстүрімізден сыр шертетін эксклюзивті бұйымдар әкелінген. Ерекше жәрменке тараздық дизайнерлердің ұлттық нақыштағы көктем коллекциясының көрсетілімімен басталды. Осы маусымда ең сәнді деп танылған 100-ге жуық киім көпшіліктің назарына ұсынылды. Одан бөлек әшекейлер, киізден жасалған киім-кешек, бізбен кестеленген картиналар көпшіліктің таңданысын туғызбай қоймады. Осы көрмеде үздік деп танылған бұйымдар 2017 жылы Экспо көрмесіне саудаланбақ. Көрме 2 күнге жалғасты. Қазақстанның барлық аймағынан келген қолөнершілер құштан жасалған ыдыстарды да сол жерде жасап, шеберлік сағаттарын өткізді. Әлемдегі ең үлкен Ан-124-100 ұшағы Тараз қаласына қонды. 400 тонна жүгі бар әуе кемесі Қытайдың Чэнду қаласынан ұшып шыққан. Ан-124-100 ұшағы белгілі қашықтықтағы әуе көтерілу жолағын қажет етеді. Жолақты қайта жасау жұмыстары республикалық бюджет есебінен жүргізілді. Болашақта Тараздан еліміздің басқа да қалаларына және Анталия мен Үрімшіге тікелей рейстер ашу көзделіп отыр. Аяулым Сансызбаева, Жетісу арнасы. Талдықорғанда ұрпақтар сабақтастығы жобасы аясында журналист, блогер Өркен Кенжебектің Жетісу жастарына арналған дәріс өтті. Интернеттің келуімен көптеген жаңа кәсіп, жаңа хобби пайда болды. Солардың бірі блог жазу. Бүгінде елімізде блогер атанып жүрген жігіттер мен қыздар аз емес. Олардың бәрі белгілі бір тақырып бойынша ой толғап, қоғамдық мәселе туындай қалғанда жұмыла әрекет етіп, ел өміріне белсене қатысып келеді. Бүгінде сол белсенді блогердің жарқын үлгісі Өркен Кенжебек. Талдықорғандық жастармен кездесіп, әлеуметтік желіні кеңінен пайдалану, уақыттарын тиімді өткізу сынды пайдалы ақпарат айтып, өмірлік мысалдармен бөлісті. Кезге дейін жаңа мені журналист деп жатса, блогер деп жатса, жалпы қоғамға, әлеуметке, жастарға, жалпы әлемдегі жағдайларға болып жатқан менің көзқарасым, ол басқаларға дайын пікірлерді. Біз осыдан өттік, пікір қып жинақтадық, қорттық. Қателестік, дұрыс шешім таптық. Осы дайын шешімдерді біз қазір жастарға беруге тырыстық. Осы лекция барысында, яғни жастарды мазалайтын сұрақтар, сол суицид мәселесі болсын, сол жаңағы шетелге, жаңағы қандай да бір желеулермен кету мәселесі болсын, достық мәселесі, мамандық таңдау, осы секілді дүниелерді қалай қателеспеу керек, және ең жақсысы қайсысы деген сұрақтарға жауап бергендей болдық. Хабарып жалғастырамыз. Талдықорғанда суретші Мықтыбек Қожамұраттың «Өнер ғана мәңгілік» атты жеке көрмесі ашылды. Көркемөнер галереясындағы көрмеге қылғалам шеберінің 100-ден астам туындысы қойылған. Қазақ бейнелеу өнерінде ерекше қолтаңбасы бар тұлға былтыр ғана бұл фәнимен қоштасқан еді. Бұл шараны ұрпақтарымен әріптестері бірлесе ұйымдастырып, артта қалған сан алаң көркемдік мұраларын ел назарына ұсынып отыр. Суретші деген мамандықтың дипломын алғаннан бастап есептегенде Мықтыбек Қожамұрат 30 жылға жуық қылғаламды қолынан тастамаған. Жанына жақын жанры графика еді. Бұл бағытта бір көргеннен түсініксіздеу, бірақ астарында үлкен мағынасы бар туындылардың талайын өмірге әкелді. Мәселен, сонау бір жылдары су басқан қызыл ағаштағы қырғынды мына бір картинасына сыйғыза алған. Қолқып атқан жаңа сулар, онда жаңағы қар көшкіні, онымен бірге жаңа адамдардың жаңағы бірге сумен бірге жаңа кетіп баратқанын анық жаңа көрсете білген. Тіпті қарасаң, сол апаттың ішінде өзің болғандай сезінесің. Мықтыбек Қожамұрат Жамбыл облысының тумасы. Жетісу жеріндегі еңбек жолы 1997 жылдан басталған. Дәнеш Рақышев атындағы мектепте сурет сызу сабағынан дәріс берген.
2006 жылдан бастап, өмірінің соңғы сәттеріне дейін Талдықорған өнер мектебінде шәкірт тәрбиеледі. Бүгін жеке көрмесін тамашалауға туған туыстары мен өнер сүйетін талдықорғандықтар жиналды. Суретші жайында естеліктер айтылды. Намысы бар еді, жігері бар еді, турашылдығы бар еді, 200-лігі жоқ еді. Сондықтан Мақтабекпен дос болудың өзі, бірге істесудің өзі зор ғанибет. Үлкен мақтаныш біз үшін. Мықтыбек Тақымбайұлы көз тірісінде өзі жеке көрмесін өткізбесе де, Алматы мен Талдықорғанда ашылған талай көрмеде еңбектері қойылған. Ол 600-ге жоқ түрлі бағыттағы салынған суреттің авторы. Бүгін тек 100-ден астамы ғана жұрт назарына ұсынылып отыр. Басқа да көркем мұралары сәтін салып көпшілікке көрсетіледі дейді суретшінің қызы Арай. Әкемді өз айтатын, бәрін бірақ қоймаймыз, біртіндеп шығарып отырамыз деп айтатын. Сонын біртіндеп көпшілікке көрсетеміз деп ойлаймын. Сол суреттерін бір каталог қып, кітап қып шығарсақ деген мақсат бар, дәл қазір алдыда. Дүниеде мәңгілік еш нәрсе жоқ, бәрі де өтпелі, өнер ғана мәңгілік. Тақырбыда осылай аталған бұл көрме бір жарым ай бойы жалғасады. Мұхит Тоқтасын, Ғабит Қаптырахман, Жетісу арнасы. Облыс орталығында Наурыз мейрамын тойлау жалғасуда. Солардың бірін бүгін қаламыздың солтүстігіндегі былтыр қолданысқа берілген 50 пәтерлі тұрғын үйдің отбасылары өткізді. Бір үйдің балаларында ұйымшылдықпен қолға алған Наурыз мерекесіне көршілер 15 күн тыңғылықты дайындалған. Аулада өткен Наурыз тойы Қыдыр атаның келуімен басталды. Ол елге, жерге жақсылық, молшылық, бірлік тілеп ақ батасын берді. Ата әжелер қазақтың ертеден келе жатқан салтының бірі тұсаукесер рәсімін өткізіп, тұрғын үйдің ең кішкентай бүлдіршіннің тұсауын кесті. Жастар жағы әсем әннен шашу шашса, аналар жаңа күннің дәмі Наурыз көже, бауырсақ тәттілерін барша қонақтарға үлестіріп ақтан ауыз тигізді. Балалар алты бақан теуіп, қазақтың ұлттық ойындарын ойнап, топ жарар толағайларын анықтап жатты. Біз жастарға тек қана осы дәріс беріп, осы әдеп құрып, салт дәстүрімізді ұмытпай, осы біз кеткеннен кейін соларға деген осы өнеге қалдырсақ па деген оймен жасап отырмыз. Наурыз мейрамымыз бәрімізге құт береке әкесін. Басымыздан бақ кетпесін, аузымыздан ақ кетпесін. Балашағамыз бәріміз аман есен болып, тек қана алдыда көріне берсін. Талдықорған қаласындағы нөмір 15-ші мектептің бастауыш сынып оқушылары да Наурыз мейрамын атап өтті. Мерекелік шарада 2-ші сынып оқушылары мен ата-аналары 3 ауылға бөлініп көрініс қойды. Яғни жас өрендерге ұлттық салт-дәстүрлерді насихаттау мақсатында сүйінші сұрау, бесікке салу, ер азаматты құрметтеу, сыралғы тарту секілді көріністерді үлкен шеберлікпен жеткізді. Салт-дәстүрге негізделген көрініс Абай, Жамбыл және Ілиястың өмірлерінен сыр шертеді. Сонымен қатар шара барысында ұлттық әндермен би биленді. Ұлттық тағамдардан дастархан жайылып, Наурыз көжелері асылды. Ақсақалдар бата беріп, әжелер той шашуын шашты. Мәдени шараға келген мектеп оқушылары мен меймандар концертті жоғары бағалап, өз алғыстарын білдірді. Оқушылар үшін тәрбиелік мәні зор. Ата-баба дәстүрі ұрпаққа аманат демекші, бұл тойда жаңа ата-бабамыздың дәстүрлерін біліп, балалар ырым-жырым салт дәстүрімізді біліп, үлкен тәрбие алады. Наурыз тойында барлық қазақтың салт дәстүрлері ойналады. Бірақтан салт дәстүр тек қана Наурыз тойында емес, бізде ата-бабамыздан келе жатқан болғасын, барлық жыл мезгілінің бар уақытында да керекті қуаныш мерекеде той-томалақта көрсетіледі. Қош келдің, төрлет Наурызым. Көксу ауданының Жұлдыз балабақшасының ұжымы да ұлтымыздың ұлы мерекесін тойлады. 220 бала тәрбиеленіп отырған білім беру ордасында ата-аналар мен ұстаздар қатысқан ертеңгілік өтті. Бүлдіршін бал тілімен бата беріп, қыстан аман шыққанына қуанған жұрт бірденмен әуміндесті. Жылдың ырзығы мен несібесі мол болсын деп шашу шашылды. Балалар ән шырқап, би биледі. Тіпті оркестр сапында тұрып, музыкалық аспаптардың төрт түрінде де ойнап берді. Әз Наурызды мерекелеудің басты мақсаты сәбилерге мейрам туралы түсінік беріп, халқымыздың салт-дәстүрін көрсету және оны құрметтей білуге үйрету дейді ұйымдастырушылар. Сондай-ақ сандық, оюмен кестеленген көрпе, жастық пен кілемдер, ұлттық аспаптар секілді ұлттық қолөнер бұйымдары да көрермен назарына ұсынылды.
Барлығымыз кішкентай балалардан бастап, жоғарғы топқа дейінгі балалардың өнерін көріп, жасарып, әжелеріміздің бәрі кішкентай балалық шағымыз есімізге түсіп, өте үлкен қуанышта тұрмыз. Бүкіл ұжымға барлығына рахмет айтамыз. Балаларға да үлкен жігіт болсын дейміз. Облысымызды, ауданымызды, Қазақстан халқын келе жатқан Наурыз мерекесімен құттықтаймыз. Дендері сау болсын, үлкен-үлкен бақыт тілейміз. Наурыз мерекесі қарсаңында Қапшағай қаласының әкімі спортта жетістікке жеткен қос қызды құттықтады. Олар желкен спортының үздігі Карина Русланқызы мен семсерлесудің сайыпқыраны Алина Болат. Тілшіміз толықтырады. Карина Қапшағай қаласының тумасы, су жағасында өскен, суда балықша жүзеді. Сондықтан балар осыдан 10 жыл бұрын желкенді қайық спортын таңдаған. Осы жылдар ішінде шетелдік регаталар Қазақстан Республикасы кубогы және чемпионаттарының бірнеше чемпионы және жүлдегері атанды. Өз саласының алдыңғы қатарынан көрініп жүрген ару жуырда Абу-Дабидегі жарыстан да олжалы оралды. Мы в этом году ездили на чемпионат Азии. 20 елі спортшылар қатысқан сайыста әйелдер арасында 12-ші орынға шықтым. Бұл зор жетістік емес, әйткенмен желкенді қайық спорт түрі дамыған ел спортшылармен бәсекеге түсу оңайға соққан жоқ, тәжірибе аздық етті. Десемде осы спорт түрінен ел атын шығаруға барымды салам. Абу-Дабидегі жарысқа 21 елден 300-ден аса спортшы қатысты. Айта кету керек, бұл Олимпиада ойындарына жолдама беретін бірінші лицензиялық чемпионат. Сондықтан мықты командалар келді. Тәжірибе алмастық. Спортшыларымыз өздеріне сабақ алды. Көзінен от ұшқындаған қазақтың мына қара қызы өңір ғана емес, ел мақтанышы. Анау мынау емес, семсерлесумен айналысады. Алина Тимурқызы 4 жыл ішінде талай жеңіске қол жеткізді. Қазақстан Республикасының спорт шебері биыл ақпанның соңында өткен Бахрейндегі Азия чемпионатында жекелей қола медаль топтық сайыста 3-ші орын алды. Просто нравится. Семсерлесуге бастапқыда әуестікпен келген, кейін қызығып ден қойып кеттім. Қазір басқа спорт түрін таңдамас едім. Қайтсем де семсерлесуден жасөспірімдер ересектер арасында әлем чемпионы болам. Алина келешегінен көп үміт күттіретін спортшылардың бірі. Ол осы айдың соңында Францияда өтетін жасөспірімдермен жастар арасындағы әлем чемпионатына дайындалып жатыр. Өжет қызымыз ол жасыз оралмас деп ойлаймын. Шәкіртіме сенімім зор. Жалпы елде спортшылардың әлем аренасында биіктен көрінуіне бар жағдай жасалып, сенім құрмет көрсетілуде. Бүгінде ұлық мереке қарсаңында желкенді қайық спорт федерациясының президенті Сәтжан Қиқымов Карина Русланқызына Қазақстан Республикасы халықаралық сыныптағы спорт шебері куәлігін тапсырды. Сондай-ақ қала әкімі Алина Тимурқызына да Бахрейнде жетістігімен құттықтап, қос спортшының спорттағы қадамдарына табыс тіледі. Жазира Исаева, Степан Мерешко, Жетісу телеарнасы. Талдықорғанда теннистен қызыл доп турнирі өтті. Оған 6-8 жастағы 50-ге жуық бала қатысты. Бұл жарыс Қазақстанның бірнеше қалаларында бір уақытта теннис онға дейін деген республикалық бағдарлама аясында ұйымдастырылады. Ойын алаңы қатысушылардың жасына қарай кішірейтілген, яғни стандарттық корттың 3-тен 1-ін ғана құрайды. Ойын ракеткасы мен доптың да пішіні және салмағы өзгерген. Сайыста өнер көрсеткен өрендердің барлығы делік, былтыр күзде іріктеліп алынғандар. 2 күнге созылған жарыс барысында балғын спортшылар теннисті меңгеріп қалғандарын байқатты. Тәжірибе жинады. Жүлдегерлер мен жеңімпаздар сәуір айында өтетін республикалық турнирлерде бақтарын сынайтын болады. Кішкентай балаларға осы жарыстар өте маңызды, өйткені олардың ракеткалары кішкентай және доптары кішкентай. Оларға ыңғайлылық болады. Олар қызығу керек. Олар үлкен теннисті насихаттау керек. Өйткені біз Қазақстанда теннис көтерілу керек. Қымбатты көрермендер, бүгінгі айтпағымыз осы. Назарларыңызға рахмет. Амандықта жолығайық. Мереке құтты болсын.